Жамбыл облысына қарасты Жамбыл ауданындағы газ өңдеу зауытында бүгін жарылыс болып, екі адам зардап шекті. Қазір олар ауруханада. Дәрігерлер зауыт жұмысшыларына дененің үшінші және төртінші деңгейде термиялық күйі деген диагноз қойып отыр. Бүгін таңғы 8:30-да зауытта мұнайды қыздыру пешін қосу барысында жарылыстан екі адам жапа шекті. Денесін күйік шалған екі азаматты жедел жәрдем бригадасының қызметкерлері ауыр халде аудандық орталық ауруханаға жеткізді. Олар мұнайды қыздыру пешін қосу барысында мұржадағы газ ауа қоспасы жарылып өрт шыққан. Қызыл жалын 8 шаршы метр аумақты шарпыған. Жарақат алған екі жұмысшыға дер кезінде алғашқы көмек көрсетілді. Жедел жәрдем бригадасымен екі науқас алып келді. Біреуісі Әділбеков Артур, 31 жасар. Және екінші Сейсенбеков Ернар, 23 жасар. Екеуінде де термический ожог третьей степени. Жағдайлары ауыр, бір қалыпты. 40%-ға дейін денелерін күйік шалған. Тілсіз жауды ауыздықтауға төтенше жағдайлар департаменті мен мемлекеттік емес өрт сөндіру қызметінен барлығы 13 адам жұмылдырылды. Қазіргі таңда арнайы комиссия құрылып, өрттің неден шыққаны анықталып жатыр. Қырмызы Жексенбек, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Хабар 24, Жамбыл облысынан.